Құрметті достар, мысалы үшін, менің балаларымда 40 кітап бар. 40 кітапқа 150 теңгеден қап алсаңыз, 6000 теңге ақшаңыз кетеді. Одан да осыны, міне, пленка сататын жерде осындай целлофан сатып аласыз. Оның метрі 500, оның өзі екі қабаттан болады. Сонда мен балаларыма, мысалы үшін, 500 теңгеден 1500 теңгеге целлофан сатып алдым. Ол екі қабаттан 6 метр целлофан шықты. Бұл біріншіден, әрі тиімді, ақшаңызды өте тиімді. Екіншіден, бұл қолдан жасаған қабыңыз өте анандай жалбырап, мысалы, басқа нәрсемен қаптасаңыз, бір аптадан кейін жалбырап түсіп жатады. Ал мынаны осылай қолменен пішіп, осылайынан үтікпенен қыздырып қаптасаңыз, өте балаға да ыңғайлы ұстап жүр, күнделікті ұстағанда кітапқа да.